Үйіңізге яқшылық эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадио компаниядың Ноғай бөлігі. Береміз соң хабарларды. 2021 жыл елбасы Ноғайдың тарихында бірнеше белсенді етімсілер мен еңулер мен есте сақланық. Россиядың Язушылар Союзының секретариаты икон адабиат премиядың лауреатларын белгіледілер. Ноғай халқы арасында бірінші болып, Қарашай Шеркеш Республикадың халқ язушысы Исаак Апаев икон адабиат премиядың иесі болды. Қарашай Шеркеш Республикадың халқ язушысы, Россия Академиясының ағза корреспонденті Суынның ұлы Исаак Апаев икон адабиат премияды «Саманта» деп аталынған шығармасы үшін алды. Айтпаға бұйыл Россиядың Язушылар Союзының секретариаты икон адабиат премияды қыралымыздың ең көрнекілі адамларына берділер. Олар Россиядың аталық адабиатының өктімлері. Исаак Апаев, Новосибирсктен Юрий Ключников, М. Сахалиннен Владимир Санги. Премияды Россиядың Язушылар Союзының басшысының бірінші секретары Геннадий Викторович Иванов торжествелі кепте ұзатты. Когда он подарил нам этот роман, просто подарил так по-товарищески прочитать, вот, то несколько человек у нас прочитало, и критики, и прозаики, и все пришли единодушно, что этот роман обязательно надо отметить. Вот, отметить. И есть у нас такая премия, называется «Большая литературная премия России». Вот, в настоящее время, значит, ну, эта премия у нас редко вручается, но мы сочли необходимым, значит, отметить Исаака Апаева именно этой премией, чтобы он вошел в ряд таких вот людей, которые ее получали. Это, значит, Валентин Распутин, Станислав Куняев, Владимир Личутин, значит, многие замечательные прозаики и поэты России. Адем тұз елін мұтпаға керек туылды, дейді Исаак Апаев. Тұз ел адемнің ішінде бар, тек адаспай бармаға керек. Түзелмеге ниет болмаға керек, дейді язушы. Айтпаға амалламады үкімет Дума ұйғынлайды. Олар соңғы 5 елдің ішінде 4 антология шығарды. Үш антологияға Иса Суынович Капаевтың шығармалары кірген. Олар проза антологиясы, драматургия антологиясы, әм балалар антологиясы. Үшінін айтсаң, сақлаған оқпан ондай болағын. Но оқымаға алған әділдер, оқымаға алған заманда яраттылар секретариатта, Наубек Күшілзат деділер, ару язылған. Но ойландым, сонымен ма, неде журналларда да нелерде де, мен баспаланған заманда да сүйтіп айтатанын деділер, сүйтіп. А соңғысы Низат Полиан қайдан білейм. Құрғасық ауызды ертар дейтті, сүйтіп, науыда сүйтіп болыр деп ойланғамын. Аманда жоқ. Мінде біне ес беріп, мына неді мүллет литератураға бет беріп, сүйтіп міне Владимир Санги деп бар, ол да лауреат болды, на барғыдың, үйкен барғыдың. Вот. Маға да сол берділер, менің романымды яратқанлар. Сол «Саманта» деген роман. Рабет Кукова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. 2021 жыл Ноғайға бірінші олимп чемпион берді. Ноғай батыр Альберт Батыргазиев Токиода озған олимпиадада бокстан алтын медальдің иесі болып, қыралын өз халқын айттырып білді. Хабарлайды Фарида Сидахметова. Альберт Батыргазиевтің Токиода соғысқан тек Россия туыл саулай түрк дүниясы қарап тұрды. Альберт Ноғайлардың Бабайұрт районында Геметөбе ауылында туған. Сөйлеу ол Нижневартовск қаласында яшайды. Тынысымызды тоқтатып, біз оның бәтірші төбелескінін қарадық. Неші дуалар етілділер оның еңі үшін. Ем ол бізім Ноғай халқтың ем туған ері Россиядың ниетін ақлады. Мен тек алтын медаль алмаға келгемін. Ол болмаса, мұнда не үшін келмеге керек еді, деді Альберт бірінші соғыстан соң. Елбетті ең оға еңіл берілмеді. Ама Альберт саулай олимпиадады өзіне қаратты. Не десе, оның ашық елмаюы, бауырмалы болғаны әрдайымды көрінетін еді. Да, Альберт Батыргазиев, олимпийский чемпион! Золото! Альберт Батыргазиев приносит золото нашей сборной.
Олимпиадалар басланганан алып тарихте биринчи кере ногайяслар Альберт Батыргазиев эм Юсуп Матырбозаев онда катнаштылар. Олардың тек катнашуу биздин халкка икөнмүз, ама Альберт алтын медальге тиесилүү болганы бизге кайдай өктөм. Ногай халкын атын саулай дүйнөгө айттырып, Асаудын домбра деген ерман рингке 4 кере чыкты. Элбетте онун алтын баргысын алган вакыты да биздин халктын куанышка толган дакыйкалары. Фарида Сидахметова, соң хабарлар. Токиода узган олимпиададын бокс боюнча чемпиону Альберт Батыргазиевти конак байлык кобанда Ногай районунун мажасында калай жолуккан акында алда берүүдө. Сыңар олимпиададын чемпионун ногайлар жүрөк өктөмлөрү коюна сыймай кубанычлы эм шаттыкталды жолуктулар. Ян кубатлы жогору кут яктан милletimizди сау дүйнөгө билдирген Альберт Батыргазиевти хош көрүп алуу икон халк байрамына айланды. Альберт, дорогой, ты возвысил нашу великую Россию. Вместе с олимпийцами ты еще раз доказал, что какие бы козни не были, что и без флага, и без гимна тот, кто хочет победить, он победит. Сау болыңыз, мен бек сүйінемен мені халқым көтергеніне. Бізім балалар яс яуқа келейіктегіміз. Солды да оларға корым болма керекпіз. Алдыда мұрат салып оға етіспее керекпіз, деді өз сөзінде Альберт Батыргазиев. Өзім халқыма, конечно, өзбек, ноғай халқ бек сүйіне. Это причина для объединения. Это причина для новых встреч. Говорю, мы, как бы, конечно, каждого можно понять, у каждого свои дела, вот эта рутина житейская. Вот такие причины дают нам повод собираться, радоваться. Сол күн олимпиададын чемпиону Кобан ногайлардын бары ауылларына айланды. Токио олимпиададын чемпиону болган Альберт Батыргазиевти Кобан ногайлары шынты батыр этип жолгадылар. Ол ногайымыздын атын улуп такка көтөрүп, миллет өктөмлүгүбүздү өр ушурду. Солды да 21-ші өмір ногай халықтың өмірі дейділер. Алдыға яңы үйенгілерге, яңы етімісілерге ногайым. Альберт Батыргазиев төрметлеу амаллама Эркен шахар поселогының маданият үйінің майданында өзді. Икон де, күшки де, олимп чемпионына саламын беріп, ер егітке сый еттілер. Дорогие мои, вот посмотрите, сколько людей вот этот мой мальчик собрал. А ведь не принуждал никто никого сюда идти. Все пришли добровольно. Вот это сила народа. Вот это любовь народа. Альберт, ты сейчас заработал всенародную любовь. Береги ее. Амалламада Альберт Батыргазиевке Ногайдың Йорға атын сауғаладылар. Ногай районының сыйла демі деген дережелі атты берділер. Амалламадың ақырында Токио олимпиададың чемпионы Альберт Батыргазиев шеретке тізілінген сансыз балаларға иконлерге ес етіп картке түсті, қол басты. Элбетте, спорт тағына мұны ол икон күш. Алдыда сізді яңы еңгілер мен қуантпаға шалысармын, деді Альберт Батыргазиев. Рабят Кокова, Заурлиев, соңғы хабарлар Ногай районынан. Сөйле болса, рекламадың заманы соң студияда расармыз.
Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем в розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч 15%. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль» 09. Существует множество способов сделать предложение, но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Мы всегда ищем настоящее. То, что делает нас собой и позволяет быть такими, как мы есть. То, из чего состоит наша жизнь и что придает ей ценность. Наше будущее – это ведь тоже настоящее. Только оно придает жизни глубину, цвет и вкус. И поэтому так важно уметь находить и ценить свое настоящее. Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя, или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость – на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов. В эфире Радио России. Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Ногай районында эркін күрес бойынша Европадың чемпионлары Амаль Керейтовты, Эмамаль Джандубаевты өрметлеу кешілігі ұзды. Белгілі ердеслеріміз Амаль Керейтов, Эмамаль Джандубаев еркін күрес спорт түрлісінен икон етімсілерге етіскен спортсменлер. Олар Ноғай ем Россиядың тарих бетлерінде өз атларын Европадың чемпионлары деп алтын суман язғанлар. Ноғайстан спорт школадың тербеланушыларын өрметлеу амалламаға еті ауылдан эмоныңтысынан ямаға тиылды. Торжествалы кепте Европадың чемпионлары Амаль Керейтовқа, Амаль Джандубаевке, олардың тренерлеріне, бірінші тренері Халил Кумратовқа, Эльдар Каракаевке, Белял Матакаевке, Хасан Зитляужевке сый өрмет етіп, Қарашай Шеркеш республикадың правительствасының халқы иінінің Ноғай район администрациядың сый грамоталарымын, дипломларымын, ақша сауғаларымын сауғаладылар.
Ноғай районының атын Авраиман айттырған яс күрешшілеріміздің еңулерінде Ноғай районының тренерлерінің үлісілері айлағы икон. Олар ясауқады тербиялауға, спорттың сырларына үйретуге, оларда саулықлы яшау келбетін тұтуға, тұспарлауға, заманларын да күшілерінде аяма ислейділдір. Бұнлерде Ноғай районының яс күрешшілері қыралымызда күшілі ем алдышы команда деп саналадылыр. Өктемілікті тудыратаны сол район командасы күйізде соңғы бірнеше елдің бойында бары ауырлықларда алтын медальлерді алады. Балаларымыз бек шалысқырылар. Бізім бас борышымыз оларды ар-яқлы демеулеу болады. Тренерлік түзілісіміз де бек ару. Тербиянушыларымыз европалық өлшеміне де шығып баслағаны бек сүйіндіреді дейділер тренерлер. Ши талынан алып, әр балалар спорттың сосы түрлісі бойынша өз күшілерін йоғары өлшемдегі сынасларда сынап, күйізде болынықларын егерлік көрсетеділер. Сосы екі яс пелванылар Россиядың еркін күрес бойынша Елма командасына кіріп, Ноғайды Саула Европаға айттырдылар. Яңы еңгілер әм ұлы етімісілер сізге. Рабят Кокова, Роберт Джугутанов, соңғы хабарлар. Турция қыралында яшайтан бауырдасыларымыз халықты біріктіреді аған. Ясауқа арасында достық айқасларды түзеді аған түрлі амалламалар ие озғара тұрадылар. Түнеуінлерде белгілі Ноғай әлімі Рамазан Керейтовтың естелігіне аталынған футбол бойынша турнир озды. Айтпаға бұ турнир Түркия қыралының спорт әмден қарулық министерствасының қолдауымен ұйымдастырылды. Турнирдің тамамында 3-ші орынға Етісан командасы, 2-шіге Көкбөрі, 1-ші орынды Ноғай бірлік командасы алды. Турнирдің қатынасушыларын, ұйымдастырушыларын Рамазан Хусинович Керейтовтың ұлы Азнаур Керейтов өз разылығын телефон арқалы білдірді. Со турнирлер көп осын, турнирлерден яңғы чемпион суперлига, Түркияның суперлигасын туғанда ала берсін. Онан озып, дүниядың футболдың турнирлерінден кетаны ясыларымыз болсын. Со, бұлай, на турнирлерден сонды спортсменлер спорт футболдан туатан ясылар болсын. Бек разымыз сізге. 2021-ші ел бізім Ноғай суретшілерге де етімісілі болды. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сидахметовадың сюжетінде. 2021-ші елді айтулы Ноғай суретшілер Юрий Карасов, Кушалы Зарманбетов, Фахри Камал Махмудова, Әлібек Койлакаев, Түрксой деп аталған түрк халқылар ара ямағатшылығы шығарған «Алтын орда» деген икон альбомға өз құлықларымын кіргенлер. Бұ қуанышлы хабарды бізім телерадио компаниядың пресс орталығына суретшілер өзлері ейіліп айттылар. Туран деп аталған түрк халқылар ара сыйлы барғыды бізім айтулы суретшілеріміз Юрий Карасов, Кушалы Зарманбетов алғанылар. Елдің ұзында Керу Кавказ Өкімет Академиядың негізінде Қараша Шіркеш Республикамыздың 100 елығына бағысланған икон көрсету озды. Бас деп оны «Саулай Россиялық» деп атаған әділер, ама басқа қыралардан да еберілген өнерші құлықлар көп болғанан оны «Халқылар ара көрсету» деп атадылар. 300-ден артық асарларды суретшілер онлайн ебергенлер. Ол аз деп Академиядың кітап ханасының үш көрсету залында живопись ем графика қолқылары үлінгенлер. Республикамыздың 100 елығына бағысланған көрсетуді Академиядың ректоры Руслан Кочкаров ашты. Ол бәрі ұйғынлаушыларға, ем қатынасушыларға өз разылығын білдірді. Бұл қиын заманда саният бізді бірлестіреді, юыл етеді, деді Руслан Махарович. Көрсетуді ұйғынлаушылар Академиядың дизайн кафедрасы, оның деканы Лариса Атаева, ем оқытушылары. ЮНЕСКО-дың елшісі Ирина Бондер тек түнеуінлерде Мексикада болған халқылар ара суретшілер көрсетуінде болып келген. Онда бізім ердесілерімізді қатынасқанлар. Дизайн кафедрадың бас оқытушысы Кушалы Зарманбетов бұл икон амаламада қатынасқаны үшін екі биік дипломға тиісті болған. Кушалы Таңатарұлы тек өзі емісілі суретші, емісінші болып қалмай, көплеген оқушыларын да саният жолына тартқан. Сөйтіп бүгінгі көрсетуде оның тербияланушылары, бізім телерадиокомпаниядың телеоператоры Али Бостанов, Еркін Халық орта мектебінің оқушысы Алина Карасова да қатынасадылар. 100 жыл Қарашеркесі республикасына
Ну, ама көп шетелден келген суреттер ола келіп болмайдыр. Сол үшін международный выставкада болды. Сонымыз сүйінеміз. Бізім ноғайлардан мұнда қатынасады Юрий Бабикович Карасов. Мен ученицам Күржоқтан Амина Карасова. Ем дағы да ученегім жіберген онлайн суреттерін. Ем бүгін мен сол амалымын бек сүйінемін. Ем келетін жаңылмын бізім телеқараушыларды құтлаймын. Юраймын тек бір әрузатты әлі саулық. Мен графикамды көрсі етім мен иллюстрация бізім едігі беге ол байлығын ноғай тарихын жоғарға көтерген. Бізді ноғай арды болғанда ханлар болмаған болған билер би еті қандай. Мен құлықтарымды әрзаманды иллюстрация етем оның поэмасына, эпосына. Мен өзім графикамды әрзаманды көріс тамғаларды салам, онымын не үшін байластырам, ноғайлар көп болған деп, әрбір тамғасын білмерек. Мені Күржоқ еткен заманды ауылды, мен оларға ноғай тарихларды айтам, тамғаларын айтам, мен дәрі сүретке язбасын фамилияңды тамғат салды. Көрсету яңы ашылған ем өні көрме сүйген адамдар Керу Кавказ Академиясының кітап қазынасына келмей болайықлар. Фарида Сидахметова, Қарча Беджиев, Али Бостанов, соңғы хабарлар. 2021 ел біздің қаралымызда медицинадың елі болып белгіленген еді. Озған ел республикадың медицина тармағына, оның құлықшыларына қайдай болған ақында Алимат Матакаева, Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы врачы Кулизар Булгароваман хабарласты. Биылғы ел белгілесінше бізім қыралымызда медицинаның елі болып белгіленген, медицина құқшыларын елі болып белгіленген, сонан себеп бізім медицина тармағын орта шалып қарағанда, сізім поликлиникаңыз алып қарағанда биылғы ел қадей болды сізге? Сегон новай телевидениемге актерігімен келгемен, бек сүйінемен сізім барыңызға, міндеп арылып құлығыды таныңызға. Сорау-сорауыңа қайтсақ, медицинадың елі деп айтылған, маға десе жүрегімге сүйіне таңызат, сүйген құлығым. Маға десе қиын еллар болған, күтірімізді аңлаймыз оны зат еллар болған. Сөйлігі заманнар, сөйлігі мараз, медицинадың аруында көрсетті, яманында көрсетті, етіспейтан ерлерінде көрсетті. Инсо затлар бізге келік елға, келік яшауларымызға, орысша айтсаң урок болақ. Біз сон затларды аңлап, ойланып, күтір керексіз затларды түзетіп, өзімше мен білгенше келік елларды сөйтіп яшақ бізді бөлінемін. Мұна еллардан соң арғы ойланақ, яшаудың манесін аңлақлар, яшауда зат ақша бағам, яшау бағам, адем бағам. Созат таңлақты өзім шаңлаймын. Маға десе, адемнен, адеммен сөйлігінен, тура сөйлігінен, ақүрікпен сөйлігінен іссіз зат жоқ. Озат еңде бас зат деп санаймын. Балалардың денсаулықлары, балалардың яшаулары еңде бағалы зат. Бізде, бізім яшауымызда, бізім ойланғанымызда. Сонан себеп міне бүгінгі күнде әлбетте салой затта пандемияма байланысылып келеді. COVID-19 ван ауритан балалардың да саннары бар, оны ауритандарда шығарылар. Саннары өсім, өршігім, яда төмінлеймін бүгінгі күнде әл бізім республикада алып қарағанда. Ясы етпегендер мен болсын, кішкі балалар мен болсын, қайда дәлдер? Үшін айтасын, Алимат, баладан ісіз зат жоқ. Баласыз болған үй мерекеті тиесіз, керексіз дей көресін. Яшаудан артық бір затта жоқ. Баладан артық, баладың яшауынан, баладың саулығынан артық, оннан да бір затта жоқ. Өзім ауырайын бала ауырғаннан іздеп, ноғайда айтылатын сөзде бар. Балалар ауырыйды, нәсіпке ондай қат ауырмайды. Аллаға шүкір, бізім республикада бір балада яман болып құтылға жоқ омаразды. Бір балаға да қаты түзетілместей зарар болға жоқ омараздан. Но өзімше ойланаман, сақланғанда алада сақлайды, сақланмаға керек. Баладың саулығын, өзіңі саулығында осын түвіннен қарап әзірленмеге керек. Мұнына бұлғы иллар бізге даже медиклерге де көп затыларды аштылар. Біз өзімізше деп енді ойланып қарасақ, профилактический медицина деген заттың тура манесін енді аңладық. Енді сонадан маға десе, каждый адем
ақыртын қолайынша отырып, өзінің саулығын ертелек ауырмай тұрып түзетпей қарлемей керек. Вот созат мына йыллардың тамамы деп саналаман. Емен өзімше ақ юрегіммен сенемен, что бізім адамлер, ноғайда осын, басқада осын, сүйген ноғайын адамым, яным ауырған ноғайлар, все равно яным ауырыйды. Өзімше ойланаман, газетте де бір статья языпты оздым, онадан өзінің яшау саулығын ертеректен беркітпей қарама керек. Витаминлер болсын, микроэлементлер болсын, созатларды ертерек қарама керек деп ойланаман, сағынаман соны. Гүлзар Зарбековна, сіз медицина тармағында бірге 8 жыл қылық өтесіз, 34 жыл болды. Биыл сіздің қылық өтет ағаныңыз қайтып сайлағасызды, сойылды, елді медицинаға қайтып келгесізді. Біраз не іс жолыңыз ақына айтсаңыз екен. Құлығымды бүгінгі күнде көп кереде айтамын. Сүйемін. Сайлағанда да анам сүйетін еді. Икон қардашым қосағы врач еді емізде. Соны қайты сүйетін еді анам. И сол айта тән еді, сен де врач етікпен деп. Өзім юрист болақ қоп қарлейтәнім. Дәжі қарлегемен онда оқымады барыпты. Соңында анам сүйенімен сойылға бардым. Бұнды өкінмеймен қолықты сайлағанымға. Юрегім сүйіп, өзімге ярап, қылғытымен бір үш ел участковый врач болыпты қылғытымен. Бізде қыралда озатлар ару деп саналған адам қылғын ең басынан басылап қылғытсе. Ең басынан мен қылғымда саналады участковый врач болып қылғытымен. Оннан соң Советский Союзда сонды правила бар еді. Үш ел бастып қылғытпе ерексің. По общему профилю. Ансон, сен можешь по специализации. И институт мен аллергология, иммунология да выбрала. Мне бунгунде, мне маразванда себе. Мен специальностям ин ару деп саналады. Менім кеспем маға көп білімлер берді. Со білімлерімге көре қараған балларымға, қараған адамлерімге, қардашларымға, танысларымға көп ярдам ете алдым. Ел соңына келді, бұйылғы яңы елман байланыста қайдам күшке пациентлеріңізге, олардың ата-аналарына, өзіңіздің іс елдостарыңызға қайдай сағынышылар, қайдай тілеклер айтар едіңіз? Құлығым денсаулықпен байланысқаннан соң саулай халқымға саулық сағынамын. Келік ел игілік әкелсін. Мен халқымға шешекеде болып, атқандай болып, себеп берсін. Яуқаларымыз ойнап күліп, құры игілікті көріп, өзінің жүрегіне салған, сағынған семьясына, өзіне, атасына, анасына сағынған мұратлары болып, берекет, игілік, денсаулық, сағынаман саулай халқымызға, саулай дүниедегі халыққа, мына мараздан себеп саулай дүниедегі халыққа. Бүтін де өзім ноғай халқымға, мен аңлайта аңнар бұн солар, мен сөйлейтен тілім сөйлі ноғай халққа тиеді. Соның үшін бүтін де ноғай халққа деп айтамын. Балы елдасылар, білдіру бөлігі өз беруін бітірді. Мен сізбен аманласаман, яңғы елда бары ниетлер, мұратлар яшауға енсінер. Аманшылықпан қалыңыз.